Ассаламу алейкум. Қарымандай қабырғалы Қайсар қазақтың арыстан жалды алталаштың ұрпақтары. Ұлы дала бесігінде тәуелсіз елімізде тұрып жатқаның өзі бір бақыт деп ойлаймыз. Көк аспанның астында көк бөрідей рухымызды қашанда биік қоюымыз керек. Осы бағытта жазылып жүрген өзімнің өлең жолдарымды оқи кеткенді жөн санап тұрмын. Қазақ батыр, қазақ ер, қазақ алып, қазақ ақын, қазақ ел, қазақ халық, жердің жүзін жетірет айналсам да таба алмадым дәл сендей ғажап халық. Ешкіммен суыспадым, ұрыспадым, ешкімнің шайқағам жоқ, арыспағым. Бірлігін ай десеңші, еврейдің тірлігін ай десеңші, құмырсқаның көк туым, көзімдегі қарашығым. Жаттап өскен қазақпыз, даласырын соқтың рухын ғой көтеренді. Көк туын құлатпасын алашылым, әрқашан ашық болсын аспанымыз. Бірлікке бастау шығар жоспарымыз, жұдырықтай қашанда жұмылайық рухы бар болса егер жастарымыз. Енді бұл жалпы поэзия әлеміне қанат қағып қадам басқан кезде 13 жасында жазған тағы да бір өлең бар, соны оқи кетсем. Қалам ұшы қағазға шер төгеді, қасқыр келіп қасыма еркеледі. Ойқастаған құйынның ортасында жұдырықтай жүрегім өртенеді. Маған сәуле тым алысырақ тұрды, көзім емес көкірек жылап тұрды. Құжынаған құрттардың ортасына мені қарға іліп ап лақтырды. Ұрғылады түнімен дауылшыңды, қанат қылдым жалғыз тал қауырсынды. Тұңғиыққа мен ұшып кете бардым, жер басуға сақара ауырсынды. Ұлы дала бесігінде тұрып жатқаннан кейін барлығымыз бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығарып тілімізді, ділімізді, дінімізді, салт дәстүр әдет ғұрпымызды қашанда сақтап жүргенге не жетсін. Жалпы ат жалы түйе қомында еркін өскен қазақ екендігіміз белгілі. Осы бағытқа бір жазылған өлең: тойлап жүрсем де Аллаға дұға қыламын, жеткізген бізге нұры мен Құраны мәлім. Көп жасау деген ақсақал міндет емес қой, бақиға барсаң ол жақтың сұрағы қалың. Білгенге кейде мұны өмір дозақтан қиын, ірің боп кетер ақылын азайтқан миың. Мылқау боп неге тумадым ұмын түсінер, сөз болып тұрып біреуге сөз айтқан қиын. Абылай ханның кешегі түсінде жүрміз, бір кезде бізде қыран боп ұшып жүргенбіз. Ауылдан келіп қалаға бүлініп кеттік, бүлініп кеткен көшенің ішінде жүрміз. Біздің қазақ ғажап азат халқының ұрпақтары, ең бірінші әрине аналарымызды құрметтейміз. Осы алтын құрсақты аналардың арқасында батыр рухты, намысты, қайратты, жігерлі ұлдар мен қыздар өмірге келіп ұлтымыздың тұтас ел болуына тірек болуда. Сондықтан ана туралы бір өлеңімді оқып кетсем: жастамады жастығыма тағымың, басталады тағы міне жорығым. Ана жүрек мейірім толы жып жылы, сағынып жүр сарылып жүр қарлың. Сағынумен жүзде жүрген баласын жабығумен өтер ме екен анашым? Ақ қайыңның жапырағына орап ап сағынышымның жазар ма екен жарасын? Құлағыма сіңіп қалған балының, маңдайыма түскен кезде жарығың. Алақаның жып жылы боп тигенде балқып кетеді 62 тамырым. Бөрі жүрек жеміздеген даладан, сағыныштың лебесті баладан. Төрткүл дүние төрт бұрышын кессем де артық жанды таба алмадым анадан. 18 мың ғаламдағы жолымыз аналардан бастау алған жанымыз. Қарашыққа тұндырып ап сары күз аналарды
сағынайық бәріміз. Бір шаңырақтың астында бейбіт бесікте тербелген жалпы қызылжарлықтар, жерлестер, рухы биік ұлтымыздың болашағы баянды болуға Алла нәсіп етсін деген ниеттемін.